14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Кез келген мемлекет үшін демография мәселесі басты назарда тұрады. Ата заңда айқын көрсетілгендей, Қазақстанның ең құнды байлығы ол адам. Еліміз 1991 жылы өз тәуелсіздігін жариялағанда мемлекет құрушы ұлттың үлесі небәрі 38%-дың жобасында болатын. Міне, 20-шы ғасырдың өне бойында жүйелі түрде жасалған зобалаңдардың кесірінен халқымыз өз ата мекенінде отырып-ақ осылайша азшылыққа айналған еді. Ал 21-ші ғасырдың басында мемлекетіміздегі жалпы халық санының 70%-дық үлес салмағы қазақ ұлтына тиесілі болды. Бұл тәуелсіздіктің ең үлкен табыстарының бірі. Алайда еліміздегі демографиялық ахуал әлі де сол күрделі күйінде. Себебі әлемде 9-ші территория саналатын ұлан байтақ мекенді толық игеру үшін халық саны мейлінше көп болуы керек. Ата-бабаларымыз сол жерді алып, қорғап, бізге аманаттап қалдырып. Енді біз оған ие болуымыз керек. Бізге қалған міндет осы жерге елге ие болу. Қалай ие боламыз? Біз қазір қарасақ, біздің жерімізбенен демографиямыздың ортасында ешқандай пропорция жоқ. Біздің мына жеріміз 100 миллион халық тұруға, өмір сүруге лайықталған жер мекен. Ал біз Аттөбелінде таза қазақтың өзі 12 миллион. Бізге осы жерге ие болып алаңсыз ұйықтап тұру үшін жоқ дегенде біз 50 миллиондық мемлекет болуымыз керек. Ана мен бала еліміздің алтын қоры. Қазіргі қоғамда жалғыз балалы отбасылар өте көп. Көбінің себептері де ұқсас келеді. Тұрмысымыз түзелсе, жағдайымыз жақсарса, бала сосын бола береді мыс. Бір бала әрекетсе екі баладан артық бала тәрбиелегісі келмейтін отбасылардың көбеюі бүгінгі күннің өткір де өзекті мәселелерінің бірі. Өзің үшін өмір сүр дейтін түсінік қазіргі адамдардың ортақ өмірлік ұранына айналып бара жатқан секілді. Ассалаумағалейкум. Мен Нұрмат Мансұр. Отбасындағы жалғыз бала мәселесі, оның қоғамға түсіретін салмағы және көп балалы отбасылардың артықшылығы бүгінгі арнайы репортаждың арқауы болмақ. 1975 жылы халықаралық ұйымдар жер бетінде адам санының шектен тыс артуына байланысты апаттың алдын алу бастамаларын көтерген. Сол кездегі сарапшылар тарапынан енді бір ғасырдан кейін, яғни 2075 жылы жер тұрғындарының саны 12 миллиардқа жетеді деген болжам айтылған. Міне осындай қауіп айтылғаннан кейін көптеген мемлекеттерде бала санын шектеуге бағытталған шаралар қолданыла бастады. Кеңес үкіметінің кезінде артық адам артық мәселе ретінде қарастырылып, көп балалы болу жабайылықтың, артта қалушылықтың белгісі ретінде насихатталды. Ал Қытай 1980 жылдардың басында бір отбасы бір бала саясатын ашық жүргізді. Қатты заңмен тыйып, бір бала ұғымын санаға мықтап орнықтыруға күш салды. Басында енді Мао жалпы туытты жоспарлау, отбасын жоспарлау қарсы болды да, туытты емін еркін жіберді. Мауының көзқарасы бойынша барлық мәселені адам фактор шешеді. Адам күші көп болса, мемлекетің де қуатты деген тұрды. Болмаса сол заманның өзінде батыстан оққан ана Лю Шаочи, Дэн Сяопиндер осы туытты шектеу мәселесін сол кезде көтерген. Бірақ Мао оған жол бермеді. Кейіннен Дэн Сяопин өз билік басына келгеннен кейін жалпы елдің демографиясын жоспарлау деген мәселені ортаға қойып, қалалы жерде жалғыз бала, ауылды жерде қарапайым шаруалар үшін еңбек күші керек, оларға екі бала деген саясатты жүргізді. Кейін соңғы жылдарға келгенде оның ұлтқа, мемлекетке өте қауіпті екені сезілді. Неге? Біріншіден ұлт тез қартайып кетті. Екіншіден жалғыз бала ол тұтас ұлттың психологиялық ұлттық менталитет бұзатын болды.
Қартайған халықтарға төнетін түрлі әлеуметтік экономикалық ауыртпалықтарды қазірден қатты сезініп жатқан Қытай билігі өзі шығарған заңды бүгінде өзі қайта жұмсартуға мәжбүр болып отыр. Енді қазақ қоғамына оралсақ, біздегі көп балалы болудан қорқатын отбасылар көптеген әлеуметтік жетіспеушіліктерді алға тартады. Әр бала дүниеге өз несібесін ұстап келеді деген халқымыздың терең байламына сенгісі жоқ. Алла Тағала Құранда Худ сүресінде айтады: әрбір жаратқан жәндіктің ризығын Алла береді дейді. Алла Тағала тіпті әрбір жәндікке дейін оның ризығын беруші. Әрбір бала дүниеге өзінің ризығымен келеді. Алла Тағала сізге дейді, ислам ғалымдары айтады, ұлды беріп жатса дейді, ұлды көп берсе, ұл беріп жатса дейді, онда Алла Тағала сізді қорғағысы келген ғой дейді. Ал егер ұл емес, орнына қыз беріп жатса, қыздарыңыз көп болып жатса, ислам ғалымдары бұл жерде де әдемі сөз тіркесін айтады, Алла Тағала сізді мақтағысы келген екен ғой дейді. Алла Тағала қыз беріп мақтайды, ұл беріп біздерді қорғайды екен. Алла Тағала не берсе де біздер алу керекпіз. Оның жолын тиіп қоймауымыз керек. Арнайы репортажды дайындау барысында көптеген жалғыз балалы отбасыларға телефон шалып, бұл мәселеге байланысты пікір білдіруін сұрады. Барлығы бірдей бас тартты. Алайда бет жүзін, аты жөнін жасыруды өтінген келесі кейіпкеріміз іштегі өкінішін жеткізуге бекінді. Менің жасым 40-та. Бір ұлымыз бар. Келіншегім 38-де. Со ұлымыз дүниеге келгеннен кейін келіншегіміз екеуміз ақылдасып, жағдайымызды жақсартайық, баламыз ешкімнен кем болмасын, жақсы өмір сүрсін деген ниетпен, сондай ниетте болдық. Сонымен келіншегіміз екеуміз баланы тоқтата тұрайық, жағдайымызды жақсартайық деген шешімге келдік. Одан бері мінекей, қазір ұлым 5-ші сыныпта оқиды. Одан бері қанша жыл өтті? 10 жылдан аса уақыт өтіп кетті, 12 жылдай уақыт өтті. Бірақ сол қалпы. Не алған басымызға алған баспанамыз жоқ, не астымызға алған көлігіміз жоқ, жұмысқа барып келеміз қоғамдық көлікпен. Өмір өтіп жатыр, уақыт өтіп жатыр. Сен уақыт өте келе сол кезіндегі білмей жіберіп қойған қателікке өкінеміз. Алла Тағала барлық нәрсені өз уақытымен береді екен. Қазіргі таңда 40-тан асқаннан кейін бала сүю деген өзі үлкен бір мәселеге айналып отыр біздер үшін. Жалпы жалғыз баланың тәрбиесі бір отбасы түгілі, бүкіл қоғамға ауыр жүк. Кішкентай кезінен жеке дара өсу, айналадағы дүниенің бәрі өзіме ғана тән деп түсінуі, қарапайым ойыншығын біреумен бөліспеуі, оның үлкейгенде кез келген жағдайда басқа мен келісе алмауына әкеп тірейді. Яғни бір үйде өскен 4-5 балада, тіпті ең құрғанда 2-3 балада, біз деген ұғым болады. Мына бір нанда жалғыз жеп алсам, ана інім, қарындасым не жейді деген ой болады. Бірге ойнайық деген ойыншықтармен бірге ойнайық деген. Яғни көпшіл. Одан кейін жаңағы елге, сен бауырыңа деген бауырың алдық, әрине басқа жаларға да жаңағы Абайдың айтатын адамзаттың бәрін сүй бауырым деп жүрген. Сонда өзінің бауыры бар адам ғана оны сезінеді, оны басқаларды да бауырым деп сүйеді. Көп бала болып жатса, ол отбасының мазмұны да бөлек болады. Жаңа мазмұнға ие болады. Балдар және бір қызығы, балдар эгоист болмайды. Балдар бірін бір тәрбиелеп жатады. Біріне бірі ата-анаға тәрбие жұмысында да көп көмек береді. Үлкені кішіні тәрбиелейді, кіші одан кейінгі кішіні тәрбиелейді. Ал енді жалғыз бала болса, ата-ана қылпылдап, ойпырмай, осыны айтқанын істейші, осыны не істеймін, осыған не істеймін деп ақырғанда күндердің күнінде эгоистер тәрбиелеп шығып жатыр. Ал жалғыз баланың тағдыры қиын болуы мүмкін. Көп балалы болудың артықшылықтары да көп. Бүгінде елордаға қоныстанған медицина саласының қызметкерлері Зейдоллаевтар отбасы көп балалы. Шаттығы шалқып жатқан, баласы көп үйдің бақытын босағадан аттаған бойда сезіндік. Көп адамдар көп бала болса жаңағы миымыз ашиды, шулайды дейді. Одан кішкентай кезінде, үлкейген кезде оның барлығын қалай жеткізем, қалай оқытам, ойбай, оны бір баланы оқытып алайын деп солай түсінікпен қарайды да. Біз өзіміз енді біздің түсінігімізде бәр баланың өзінің несібесі болады. Аллаға шүкір, шынменен несібесімен бәрі болып жатыр. Біз 10 жылдан кейін, 20 жылдан кейін не болатынын біз өзіміз де білмейміз ғой. Сол үшін мен Аллаһтың қалауыменен барлық нәрсе өзі болады деп сенім, үлкен сенімменен
балдарға да солай түсіндіреміз. Шүкір, ешкімнен кем емес қазір. Бір-бірлеріне бауырмал. Оны қазақ әдемі бір ауыз сөзге сиғызады. Балалы үй базар, баласыз үй қу мазар дейді. Я, пайғамбарымызда неке менің сүннетім деп бастайды. Неке ол менің сүннетім. Кім оны жасайтын болса, ол бізден. Кім оны жасамайтын болса, ол бізден емес. Сондықтан ұрпақ көбейтіңдер. Ертең мен сендердің көптіктерің мен басқа пайғамбарлардың алдында мақтанамын деген. Әрине, қазақта әдемі бір сөз бар. Бір баласы бардың шығар шықпас жаны бар. Екі баласы бардың ат мойнындағы жалы бар. Үш баласы бардың Бұхарада бары бар. Төрт баласы бардың Хорасанда қолы бар деп. Ұрпақтың көптігі мен дүниенің болатындығын, ұрпағыңның көптігі мен Алла Тағаланың саған беретінін меңзеп тұр. Елімізде ана мен балаға лайықты әлеуметтік қолдау көрсету, халықтың тұрмыс тіршілігінің деңгейін және сапасын жақсартудағы негізгі басымдықтардың бірі. Бұл мәселе мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұдайы назарында. Мемлекетімізде демографиялық ахуалды жақсарту және балалы отбасыларды қолдау мақсатында көптеген ізгі жұмыстар жасалып жатыр. Әрбір балаға берілетін жәрдемақының жыл сайын көбеюі, көп балалы анаға жасалатын түрлі әлеуметтік жеңілдіктер, сондай ақ күміс алқа, алтын алқалармен марапаттап батыр ана атағын беруі, жыл сайын мерейлі отбасы ұлттық байқаулардың ұйымдастырылуы, мұның барлығы көп балалы отбасыға деген тұтас қоғамның құрметін арттыруда. Біз елбасымыз айтқандай шын мәнісінде қоғамдық санамызды, осырадағы әлеуметтік санамызды өзгертуіміз керек. Отбасына көзқарасты өзгертуіміз керек. Сонда барып біз жақсы қоғам құрамыз. Сонда барып Әл-Фарабилер аңсаған қайырымды қоғам, қайырымды қалалар, қайырымды қоғамдар боламыз. Шын мәнісінде халыққа жайлы болса, халықтың мәселесі толық шешіліп отыратын болса, бүткіл мемлекет халыққа қызмет етіп, халық бар өзінің қабілетін мемлекетке жұмсап отыратын болса, одан артық не керек? Бақыт деген сол ғой. Біздің мәңгі ел болуымыздың де негізгі бір шартты, принципті мәселелердің бірі де осында жатыр. Мемлекеттің халық жөніндегі қамқорлығы, халықтың мемлекетке деген үлесінің мол болуы барынша бұл екі жақты процесс. Осы екі жақты процесс үндесіп отқан кезде, осы екі жақты процесс шын мәнісінде белсенді жүріп жатқан кезде біз мына жағы айта беретін еліміздің тәуелсіздігін тұғырлы ете аламыз. Біз елімізді сол жағдайда ғана мәңгі ел етуге мүмкіндіктер ала аламыз деп ойлаймын. Кең байтақ даламыздың тұс-тұсында қазақ халқының қарасының көп болуы, санының өсуі елдігіміздің ертеңгі тағдырын тікелей айқындайтын мәселе. Адуынды айтыскер Рүстем Қайыртайұлы бір айтыста былай бір қайырып еді. Еуропа еңселі боп көрінгенмен немере ойнататын шалдары жоқ. Қытайда қар ормандай болғанымен аяққа оратылған балдары жоқ. Ал енді қазағымның орны бөлек, бала тума дейтұғын заңдары жоқ. Көбісі баспанасы жүрсе дағы көбеюден басқалай арманы жоқ. Бұдан артық қалай айтуға болады? Жеті атамыздан жалғасып келе жатқан осы бір асыл ұстаным әрбір қазақтың санасында жаңғырып тұрғаны керек ақ. Пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын. Сендерге үйіліп төгіліп келетін ризық үйлеріңдегі балалар мен қариялардың несібесі деп келетін хадисі бар. Алла елшісінің бұл хадисінен түйетін ғой, егер сіз көп балалы болудан қашсаңыз, өзіңізге келетін несібе нығметтің жолын бөгегеніңіз. Көп балалы отбасы болудан қорықпайық.